Осылай менің каналыма подписать етіп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін жадырушаның ас үйіне қош келдіңіздер. Бүгін нәзік бисквит шоколадный дайындаймыз. Ол үшін бізге жұмыртқа, қант, ванилин, чым-чым тұз, сүт, сұйық май және разрыхитель какао, туралған алма, ұн илектен өткізілген. Ал енді бастаймыз. Жұмыртқамызды, қантымызды салып, жақсылап, венчикпен араластыратын боламыз. Венчикпен жақсылап араластырамыз, қантпен жұмыртқа күшті болып. Осылай қыздар, жұмыртқамызды, қантымызды жақсылап венчикпен араластырып аламыз. Миксер қажет етпейді, венчикпен араластырамыз. Пешімізді қыздырып қоямыз, 180 градуста қызып тұру керек. Енді сүтімізді құямыз, сұйық майымызды құямыз. Тағы да венчикпен жақсылап араластырып жібереміз. Жақсылап қыздар араластырамыз венчикпен әдемілеп. Чым-чым тұзымызды саламыз. Ванилинімізді саламыз. Какао разрыхителімізді саламыз. Чым-чым тұз саламыз, тағы да жетпей қалды. Осылай жақсылап бәрін араластырамыз. Ұнымызды, илектен өткізілген ұнымызды бөліп, асықпай араластырамыз қыздар. Онды мына жерде ыдысым көрінбей қалыпты. Жақсылап араластырамыз. Қазір келесі видеода көрсететін боламын қыздар. Өстіп жақсылап бөліп араластырамыз. Жақсылап ұнымызды араластырып алғаннан кейін туралған алмамызды салып, тағы да ақырын араластырып аламыз. Жақсылап осылай араластырамыз. Күшті, нәзік болып шығады. Қыздар, міне осындай нежный, жұмсақ, нәзік шоколадный бисквитіміз дайын. Ас болсын қыздар. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздер де осы рецептпен жасап көріңіздер. Өте дәмді, бірден жасағанда шығатын нәзік шоколадный бисквит. Күндеріңіз жақсы өтсін, сау болыңыздар.